Бразилияның Кеймада-Гранди аралы біздің ғаламшарымыздағы ең қауіпті жер деп танылған. Кеймада-Гранди аралы Бразилия жағалауларына 35 шақырым қашықтықта жатыр. Аумағы 430 шаршы метр аралда 4000-нан астам жыландар мекен етеді. Олардың қауіптілігі әдеттегі жыландардың одынан 5 есе күшті. Теориялық негіздерге сүйенсек, бұл арал 11 000 жыл бұрын пайда болған. Теңіздегі су деңгейінің көтерілу әсерінен арал материктен бөлінген, ал аралда тек қана жыландар қалған. Жылы климат, тропикалық орман, шексіз теңіз. Бұның барлығы көптеген туристардың ең ұнататыны. Өкінішке орай Кеймада аралында топтасып жүріп балық аулайтын балықшыларды. Теңіз жағасындағы туристерді. Тіпті қарапайым тұрғындары да жоқ. Жыландардың бұл аралды басып алғаны соншалықты, бұл аралда жыландардан бөлек өзге тіршілік иелері мекен етпейді. Кеймада аралында найза жыландарының ең қауіпті түрлері мекендейді. Олардың шағуынан адам өліп кетуі мүмкін. Олардың бір шаққаны тіндердің бір сәтте жансыздануына, алуы болса денені күйдіріп жібереді. Арал адам өмірі үшін қауіпті болғандықтан және де табиғаттағы флора мен фаунаны қорғау мақсатында Бразилия билігі 1985 жылдан бері аралға келуге тыйым салынған.